жүрегімнің түбіне терең бойла. Абай, керені уақылда әзілге орын жоқ. Шекспир, бас асауға жез нокта. Әуезов, елде жоқ рух, ақын сөзіне қайдан келсін. Байтұрсынұлы. Нобель сыйлығын кім алды? Ерекше поэтикалық ойын өлеңмен жеткізген ақын алған. Жоқ, ол еуропалық емес. Айтпақшы, сол жылы Нобельді еуропалық қаламгер алмай, сыйлықтың азиялық жазушыға бұйырғанына әдебиетші қауым қайран қалысқан. Оның шығармаларында ерекше бір рухани нәр бар еді. Нобель комитеті осы ерекшелікке назар аударды. Осылайша өткен ғасырдың 13-ші жылы сыйлықты Рабиндранат Тагор алды. 8 жасында қолына қалам ұстаған ақын суретті де жақсы салатын. Музыка өнерін де жетік меңгерген. Жазушының «Күреу» атты романы бар. Сондағы бас кейіпкердің музыка өнеріне қызығуы, бірақ физгармония ойнауды үйрене алмай, жалған дыбыстарды сезбей қиналуын Тагор тамаша суреттейді. Айтпағымыз жазушы музыкалық білімінде жазу өнерінде шебер қолдана білушеді. Жазушы деп жалпы айтып отырмыз. Тегінде Тагор үнді халқының маңдайына біткен, осы елдің күйреп кетпеуіне, тозып жаншылмауына жанын салған рухты ақын еді. Бүгінде ақынның поэтикалық толғанысы Үндістан мен Бангладештің әнұранына айналған. Азияның екі мемлекетіне гимн жазу кез келген ақынға бұйырмайтын бақыт. Жылдар көшін алға жылжытты. Ал солардың ізі қайда? Кім жұтты? Әрине сол ақ табан жол кіл қаттар, көкірегіңде көзілуде ұрпақтар. Өзім қашан атқа қондым жоқ есте, бүкіл дүние айналғанда елеске. Рабиндранат Тагор. Күн арыстаны. Тагордың әдебиеттегі лақабаты осылай еді. Жазушы өз шығармаларын 16 жасынан бастап осы лақабатпен жариялаған. Ең бастысы ол, өмір бақи Үндістанның тәуелсіздігін аңсап өтті. 1861 жыл, мамыр айының басы. Жер еленуші Рабиндранат Тагор мен Шарода Девидің отбасындағы балаларға тағы бір перзент қосылады. Оны ағалары еркелетіп Раби деп атайтын еді. Сол Раби 14-ке толғанда анадан жетім қалады. Баланы тәрбиелеушілер өсірді. Ал әкесі Рабиндранат саяхаттағанды жақсы көретін. Өзінің брахман деген ақсүйектік дәрежесі бар. Тагор әулеті бұрыннан еліне танымал, ауқатты адамдар еді. Білім мен өнерді үйренуге, жақсы кітапты тауып оқуға олардың мүмкіндігі мол еді. Сондықтан дәулетті әулеттен Тагордан басқа үнді жұртына танымал философтар мен дінтанушылар, драматургтер мен жазушылар шыққан. Өзелі олар жайлы жақсы біледі. Ал әлем Рабиндранатты таныды. Жол жатыр әне қаралға, көмкеріп шетін көк аспан. Сонда да әрбір адамға адасу енші обастан. Жұмбағы оның өте көп, бүгеде ішке сыр ойлы. Белгісіз қайда жетелеп, апарап қашан тірейді. Рабиндранат Тагор. Неге екенін кім білген, Рабиге мектепке барып оқыған мүлде ұнамаушы еді. Оны тіпті екі рет желкелеп мектепке апарған еді, түк шықпады. Тәртіпке құндақталғанды ұнатпайтын баланы ағалары үйде оқыта бастайды. Раби қатарынан қалмады. Анатомия мен тарихты, география мен әдебиетті, математика мен өнерді, сосын ағылшын тілін үйде жүріп ақ үйреніп алды. Тіпті бос уақытында жүзу, күрес, гимнастика секілді спорт түрлерімен де шұғылданатын. Кәмелет жасына келгенде Раби әкесіне ілесіп саяхатқа да шығып жүрді. Ямалай биігін көрді. Алтын Амритсар ғибадатханасында діни ән тыңдайды. Аспан денелерімен жаңа ғылымды оқиды. Ғылымға деген құштарлық оның шығармаларын ерекшелеп тұратын. Сосын классикалық поэзиямен танысқан талантты Тагор енді осының бәрін бір арнаға ұштастыруды, өнер мен ғылымды қиюластыруды ойлайды. Табыстым асау сезіммен, табыстым бүгін аптығып. Жаңбырым жауып көзімнен, жанымның көгін шапты болды. Тауымнан бұлақ жыр құлап, жағалап жүрек бөктерін. Найзағай жатыр ұрғылап,
көңілдің нәзік шектерін. Рабиндранат Тагор. Құрбандық жырлары кітабынан. Жиһангерлік Тагорды олжал етті. Ол 6 өлең және поэтикалық роман жазады. Бірақ Дебендранахт баласының жазушы болғанын қаламап ет. Әке арманы мүлде басқа. Заңды біліп, қорғаушы болса дейтін. 1878 жылы Рабиндранат Лондон колледжінің заң факультетіне түседі. Алайда талантты Тагорға өз заманындағы білім жүйесі мүлдем ұнамайтын. Мектепті де қабылдай алмағанын біз бағана айтып өттік. Бірнеше ай ғана заң туралы оқып, қолын бір сілтейтте көркем шығармалар оқуға кірісіп кетеді. Оған Шекспирдің сонеттері ерекше әсер етеді. Тұманды Альбион тұрғындарының фольклорына да қатты қызығады. Тагордың шығармашыл адам болатын жөні бар. Бала кезден ақ ол үйге елдің игі жақсылары мен өнерпаздары ат басын бұратын, ал Рабидің ағалары болса пьеса жазып, оны сахналайтын. Бұл іске Рабиндранат та ат салысатын. Демек, бала кезден ақ Рабиндранат жанының не қалайтынын түсініп қойған. 1880 жылы жас қаламгер Бенгалияға оралатта өз өлеңдері мен әңгімелерін баспаға ұсынады. Бұл шығармалар Рабидің жерлестеріне ерекше әсер етеді. Себебі Еуропа көрген Тагордың шығармашылығында өзгешелік бар еді. Таңғы және ақшамдағы жырлар жинақтарынан, Чаби Оган кітабынан біз осы ерекшелікті аңғардық. Әрине, бұл өзгешелік Брахман классикалық әдебиет үшін жаңалық болды. Өтіріктен қорқып біздер, қақпамызды жауып алдық тас қылып. Кірерге жер таппай шындық, қалды сыртта жанарына жас тұнып. Рабиндранат Тагор. Қаламы қалыптаса бастаған шақта ол брахмандар туралы емес, қарапайым халықтың тұрмысы мен өмірін зерделеуге кіріседі. Бенгалияда тұратын шаруа адамының тыныс тіршілігі қандай? Олар өмір жайында не ойлайды? 1891 жылы ақын Читара және Жиын терін деген еңбектерін жазуға кіріседі. Ат айтып тұрғандай, ол егіншілікпен айналысатын дихандар өмірін жазады. Осыдан кейін оның 3 томдығына 84 шығармасы енеді. Жерлестері жаңа тенденцияларды қалай қабылдап жатыр? Бақытсыз адамдардың көзқарасы мен дүние танымы қандай деген сұрақтарға жауап іздеген жазушы бір сәтке де қаламынан алыстай алмады. Қашқын, тастар да шығады деген еңбектер де сол тынымсыз жазудың бір парасы ғана. Жылдар көшін алға жылжытты. Ал солардың ізі қайда, кім жұтты? Әрине сол ақтабан жол кіл қаттар, көкірегінде көз үлуде ұрпақтар. Өзім қашан атқа қондым жол есте, бүкіл дүние айналғанда елеске. Рабиндранат Тагор. 1908 жыл Тагор үлкен еңбек жазуға отырады. Әлемге танымал Гитанжалиді жазады. Гитанжали біздің тілмен айтқанда құрбандық жырлары деген мағына береді. Іздегенім табылса деп көкседім. Оңға баспай қойды бірақ ісім бір. Көз жасына күлкіге де сенім жоқ. Неге олай? Түсінбеймін, түсіндір. Рабиндранат Тагор. Гитанжали кітабының үзінді. Құрбандық жырларын әдебиетшілер адам мен құдай тақырыбын көтерген шығарма деп бағалайды. Егер бір жерден Рабиндранат Тагордың айтқаны деген қанатты сөз оқи қалсаңыз, сол нақыл сөз құрбандық жырларынан алынған үзінді болуы да мүмкін. Себебі бұл еңбектің көп жолдары қанатты сөзге айналып, күйзелгенге сенім, күйрегенге бағыт беретіндей әсер қалдырады. Рабиндранат қалам машығын қашықта жатқан батыстан емес, өз елінен тапқандай. Гитанжали 1913 жылы ағылшын тіліне аударылып, Еуропадан, кейін Америкадан басылып шықты. Көркемдігі жағынан озық деп танылған бұл еңбек үшін Нобель комитеті сыйлық береді. Алайда Тагор әдебиет саласындағы ізденісін Нобель сыйлығымен тоқтатып қоймады. Сөйтті де бенгал классикалық әдебиетіне модернизм ноталарын қосып көрді. Қарымды қаламгер түрлі эксперимент жасаудан қорықпайтын. Әлемдік оқырманға да оның пайымдауы мен пәлсапалық дүниеге бөлекше қарай алуы ерекше әсер етті. Алтын күн жайып қанатын, ашылды көңіл аспаны,
Közümden menin karatın birtindep kaşa bastadı. Rabindranat Tagor. Onun şarmalarındağı soñğı poema degen lirikalıq eñbektiñ jönü bölek. Osı şarmadan keyin jazuşı bağıtın özgerte bastadı. Ğılım izdeniske burınğıdan da kızığa tüsken. Sonuqtan 1930-cı jıldan bastap jazılğan esseleri biologiya, astronomiya jäne fizika ğılımdarına bağıtталды. Akademiyalıq bilimmen ıştasqan prozası men poeziyasının özi erekşe. Bilimdi Tagor, ğılım men senim taqırıbında zamandası Albert Einstein'men de pikirlesken. Ğalım Einstein'nin ğılım degen kitabında qos qulamanın əngimesi jazılğan. Einstein, eger adamdar joq bolsa, Belvederdegi Apollon müsünü de keremettiginen jurday bola ma? Tagor, ya, Einstein, ğajayıp jaylı tujurumına kelsem, al aqiqat turalı tujurumdamandı kuttamaymın. Tagor, nege? Mängilikten adamğa da mäniz deydi qoy. Einstein, men bul tujurumnıñ durıs ekenin däldey almaymın. Bırak bul meniñ dinim. Tagor, biz ğılımdağı tärtipterge bağınamız, bırak ädebiyet alayqşı. Adamnıñ oy üşin ädebi şındıktar mañızdıraq. Adam kağazdan emes, sol kağazdağı jazılğan dünyeden aqiqat izdeydi emes pe? Tura sol sıyaqtı, adamnıñ aqıl oy jetpeytin qanday da bir aqiqat bar bolsa, ol adam üşin belgisiz bolıp qala bered. Einstein, onda men sizden görü Kudayına karagan adam buldum koy. Tagor, men adamzattın dini degen taqırıpta lekciyalar okudum. Menin dinim adamzattın mängilikke talpınuwı, adam ruhunun ämbebap ekenin tanu. Men üşin bul tanımdar da mängilik. Qos tulğa 1930-cı jılı 14-cı şilde günü äñgimelesken, 1967-cı jılı basılıp çıkkan Albert Einstein'nin ğılım degen eñbeginen üzündi. Айтса айтқандай ақ, Тагор Жапония мен Ақшқа барып лекция оқиды. Үнді халқының ұлы перзенті өз отанының азаттық алғанын аңсады. Сондықтан оның лекциясында жиі айтылатын ұлттық мәселелерді сынайтындар да табылды. Ағылшын отаршыларының құлдығындағы халықтың болашағы мен бостандығы үшін күрескен талантты жазушы өзіне қарсы айтылатын сынға мән бермейтін. Ömür boyu ündü jurtının bostandığını ansap ötken qalamger 1940-cı jılı Mahatma Gandhi'men tanısat. Tagor, aş jalangaş da, ezilgen, sonşa sorlu da bakıtsız, tauşağılgan beyşara ündü halkının jarkın bolaşağı üşin küröstü. Javaharlar Neru, Hindistan'nın memlekettik qayratkeri. Әдебиетшілер Тагорды үнді топырағының Толстой деп бағалайды. Ғалымдардың бұлайша ұқсатуының жөні бар. Тагор да дәл Толстой секілді. Ең әуелде өз қоғамын содан ары сілтеп адамзат жаратылысын ұқпақ болады. Мына пәнеге не үшін келгенін, жалғыз өз емес тұтас адамзаттың ақыры қандай екенін ойлайды. Егер Толстойдың ғұламалығын адамзатқа берілген ілім мен ойдың бәрінен хабардар болуында, соны сіңіріп, отымды ой ұстауында десек, тура осы ұқсастықты Тагордан да тауып алар едік. Қос ғұлама да 18 мың ғалам, сол ғаламдағы бір түйіршік адам, су мен жер, мына көк пен күн не үшін жаратылғанын білмек болып, физикалық, математикалық, философиялық зерттеу жүргізген. Әдебиеттегі қос алыптың көзқарастары мен шығармашылығындағы ұқсастықтарға арналып жазылған ғылыми еңбектер де аз емес. Тагор да, тура Толстой сияқты қара халықтың сауаты мен саулығын алаңдайды. Сүйтетте медициналық пункт пен мектеп ашу жұмысына араласады. Сонымен қатар Рабиндранат мықты суретші де болған. Мына суреттің аты «Жан тербелісі» деп аталады. Кей деректерде Тагордың 2230 музыкалық шығарма жазғаны көрсетілген. Тагорды түсіну үшін ең әуелі үнді жұртын түсіну керек. Илья Эренбург. Шанти-Никеттан бейбітшілік мектебі деген мағына береді. Бұл мектептің негізін Тагор қалаған. Мектеп әлі де жұмыс істеп тұр. Тагор жан-жақты адам. Үнді университеттері оның жазған трактаттарын арнайы курс ретінде оқытады. Әдебиет әлеміне мол мұра қалдырған автордың «Күйреу» деген романы бар. Жаңа заман мен күйреуі жеткен салт-дәстүр арасындағы қайшылықты осы романдағы кейіпкерлердің әрекеті арқылы береді. Әрекет демекші, бұл роман бастала салысымен шытырман оқиғалармен шиеленіскен шығарма. Әдебиеттанушылар «Күйреуді» психологиялық роман деп бағалай. Әйелдің тағдыры.
Тагор әйел жанына бойлап, дәл осы жан жағдайын нәзікте шебер суреттейді. Үнді жұртында 8-10 жастағы қыздар тұрмыс құрып, жесір қалған әйел қайта күйеуге шыға алмайтын еді. Егер де күйеуінің көзіне шөп салды деген жала жабылса, ол әйел діннен шығар еді. Ал қауымдасып, қоғамдасып қана өмір сүре алатын адам үшін діннен аластатылу ол кезде өліммен тең еді. 19-шы ғасырдың екінші жартысында үнді жастарының оқыған жаңа буыны осы салтқа қарсы шыға бастады. Күйреу романы сол кездегі танымның жаңғырығы. Әйел кейіпкердің сауат ашуы, мектепке баруы, ерлермен бірге мәжіліс құрып, пікір таластыра алуы секілді әрекеттер ол кездегі оқырман үшін үлкен жаңалық еді. Айталық Тагордың өзі де Мариналини Деви деген 10 жасар қызға үйленген екен. Екеуі 5 бала сүйген, бірақ 2 баласы ерте жаста шетінеп кеткен. 1902 жылы Мариналини қайтыс болады. Артынша Тагордың қызы дүние салады. Қайғысы үдеген жазушының 1907 жылы кіші ұлы да көз жұмады. 1937 жылдан бастап Тагор өлеңдерінде ажал мотиві басым бола бастайды. Төсек тартып қалған абыз 1941 жылдың тамыз айында бұл дүниеден өтеді. Жүрегімнің түбіне терең бойла. Абай, керені уақылда әзілге орын жоқ. Шекспир, бас асауға жез нокта. Әуезов, елде жоқ рух, ақын сөзіне қайдан келсін. Байтұрсынұлы.